Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы 1815-1918 жылдардағы Америка құрама штаттары 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басындағы Латын Америкасы елдері. Тақырыптың негізгі сұрақтарды силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Америка құрама штаттарының саяси және экономикалық дамудың негізгі тұжырымдамарына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Латын Америкасындағы елдерінің әлеуметтік-экономикалық дамуына сипаттама беру, ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, Америка құрама штаттарының 13 штаты көрсетілген бұл картада 1776 жылы. Бұл деген штаттар Монтана, Северная Дакота, Небраска, Колорадо, Канзас, Аризона, Техас, және тағы басқалар. Назар аударыңыз. Ақштың 19-шы ғасырдың басында үндіс тайпаларын ығыстырып, көрші жерлерді басып алып аймағын кеңейтті. Тынық мұхиттағы аралдарды басып алды. Трансконтиненталды аймақ жасалды. 1880 жылы Солтүстік Америка қарамында 38 штат болды. Батыс Европа аймағынан үлкен болды. 1880 жылы Ақшта 50,2 миллион адам тұрды. Оның тұрғындары 80 жылдың басында 10 есе өсті. 1890 жылы 76,3 миллионға өсті. Ақш 20-шы ғасырдың басында тұрғындарының саны жағынан 4-ші орынға шықты. Ақштың ауыл шаруашылық капитализмі тез қарқынмен дамыды. Жерді өндеймін деушілерге жер тегін таратылды. Фермерлік шаруашылық негіздеді. Құл иеленуші латифундиялар қиратылды. Орнына капитализмге ыңғайланған ауыл шаруашылығы жасалды. Әлі де қоныстанбай бос жатқан жерлерді тегін таратты. Халықтың әл ауқаты жоғарылады, ішкі рынок жасалды. 19-шы ғасырдың соңғы ширегінде металлургия үлкен қарқынмен дамыды. Металлургияның даму көмір өнеркәсібіне түрткі болды. Апалач тауында, Миссисипи өзенінің жағалауында көмір өнеркәсібі дамыды. 19-шы ғасырдың аяғында Апалач бассейні 50% көмір өндірді. Ірі өнеркәсіптің басқа салалары да пайда болды. Тамақ өнеркәсібі, тоқыма да, тағы басқалар салалар пайда болды. Монополиялық бірлестіктер пайда болды. Стандарт Ойл үлкен компаниясы құрылды. Ол мұнай өнімінің 90%-ын өзі өндірілді. Стандарт ойылмен қатар 1890 жылы тоқма тресі пайда болды. Қорғасын тресі, темекі трестер пайда болды. Рокфеллер, Морган сияқты миллиардерлер пайда болды. Болат корпорациясын бастығы Моргандар болды. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Рокфеллер Стандарт Ойл компаниясының басшысы болды. Трестер 1879 жылы Рокфеллер компаниясы Стандарт Ойл. Металлургияда Стальной Трест Моргана, Стальной Трест Карнеги. Автокөлік саласында Форд, Дженерал Моторс, Крайслер Трестер пайда болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Морган және Рокфеллер осы компаниялардың басшылары көрсетілген. Назар аударыңыз.
қара металлургия орталықтары Чикаго қалаларында, Кливленд қалаларында, Питтсбург қалаларында өте жоғары дамыды. Мемлекетті құрылысы айтқанда ақыш үкіметі үш тармаққа бөлінеді. Зан шығарушы, атқарушы және сот. Екі партия болады. Демократиялық партиясы 1824 жылы құрылған және республикалық партиясы 1854 жылы құрылған. 1828 жылы демократтар партиясы. Оңтүстікте плантациялық шаруашылық күл еңбегінің қолдануы қоғамда, құлдардың көтерілісі, олардың солтүстікке және Канада қашуы федерализмге ұмтылыс болған. 1854 жылы республикашылық партиясы солтүстікте еркін еңбек, фермерлік шаруашылық, капиталистік қатынастардың дамуы, өнеркәсіп төңкерісі, құлдық жүйе қарсы, орталықтың басқару үшін күрес қолдаған. Осы екі партия түрлі әлеуметтік топтарды өз жағына тарту арқылы елді басқаруды қамтамасыз етті. Ақышта ауыл шаруашылығы дамудың американдық жолмен жүрді. Владимир Ильич Ленин бұған сипаттама берді. Помещиктер шаруашылық болмады. Революция феодалдық поместілерді конфискелейді және ұсақтап жіберді. Мұндай жағдайда шаруа басым болады. Ол егіншілік бірден бір агенті болып алады да, бір тіндеп капиталистік фермерге айналады. Негізгі көрініс патриархалдық шаруаның буржуазиялық фермерге айналуы. Американдық жолы. Америкада фермерлер әлеуметтік топқа айналды. Америкада фермерлердің қозғалысы күшейді. Гринбекер қозғалысы болды. 1861-65 жылдары азамат соғысы болды. 1870-80 жылдары ақыш жұмысшы саяси өмірінде жұмысшы қозғалысының қалыптасқан жылдары болды. 1886 жылы 1 мамырда көтеріліс болды. Чикаго қаласында осы кезде Америка үкіметінің әскери арандату арқылы полиция орталығына бомба тастады. Оған қатысқан Пирсонс, Фишер, Энгель, Шпиц деген азаматтар дарға асылды. 1876 жылы Америкада социалистік партия құрылды. Екінші съезде 1869 жылы рыцари труда деген орден құрылды. Құрметті студенттер, осы слайдта мануфактуралар павильонын террасасының көрінісі Чикаго қаласында 1893 жылы өткені көрсетілген. Назар аударыңыз. 1861-64 жылы азамат соғысы ақшыта өтті. Авраам Линкольн, Джефферсон Дэвис деген басшылары болған. 1860 жылы Авраам Линкольн ақш президенті болды. Республикандық партиясының өкілі деп. Құрметті студенттер, Латын Америка елдерінің әлеуметтік экономикалық дамуы. Латын Америкасы елдері тарихи жағдайларын және қазіргі әлеуметтік экономикалық дамудың жағдайларын біріктіреді. Бұлардың бәрі ұлттық тәуелсіздігін өзін басқарушы елдерінен алған Европа елдерінің баяғы отарлары болып табылады. Испандық отарлардың көбісі тәуелсіздігін өзінің 1810-25 жылдары алды. Өзінің қалыптасу кезінде ақ өсі экономикалық әлсіз мемлекеттер алдымен Ұлыбританияға және Францияға, кейіннен ақышқа қарызлық тәуелділікті болды. Латын Америкасы елдері. Аймақ құрамына Орталық Америка мен Кариб алабында орналасқан Антигуа және Барбуда, Багам аралдары бірлестігі, Барбадос, Белиз, Гватемала, Гондурас, Гренада, Доминикан Республикасы, Доминика, Коста-Рика, Куба, Мексика, Никарагуа, Панама, Сальвадор,
Сент-Винсент және Гренадина, Сент-Китс және Невис, Сент-Люсия, Тринидад және Табага, Ямайка, оңтүстік Америкада орналасқан Аргентина, Боливия, Бразилия, Венесуэла, Гайана, Колумбия, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай, Чили, Эквадор, Енеді. Қысқаша сипаттама жасағанда, 20-шы ғасырдың басында Латын Америка 20 мемлекет құрады. Назар аударыңыз. Гондурас Республикасы. Гондурас Республикасының көрсетілген туы және картасы. Назар аударыңыз. Панама Республикасы. Панама Республикасының туы картада орналасқаны көрсетілген. Назар аударыңыз. Гаити. Гаити мемлекетінің туы көрсетілген. 19-шы ғасырдың аяғында ақыш капиталистері Мексика мен Орталық Америкаға қызықты. Латын Америкасы елдеріне ықпал жасауға әрекет жасай бастады. 1889 жылы ақыш үкіметі Вашингтонда бірінші панамериканды конференция өткізіп, Латын Америкасы елдерін өзіне тартқысы келді. Доминика достастығы. Назар аударыңыз. 1898 жылы ақыш Испанияға соғыс ұйымдастырып, Пуэрто-Рико, Куба аралдарын тартып алды. Бұл испан-американ соғысы дүниеге қайта бөлу жолындағы ең алғашқы соғыс болып табылады. Қытайды бөлшектеу үшін ақыш 1899 жылы ашық есік саясатын ұсынды. Бұның мәні барлық капиталистік елдерге Қытайға баруға ұсыныс жасалды. Сөйтіп Қытайды ықпал аймағына бөліп алғысы келді. Оған Ұлыбритания, Германия, Ресей, Италия, Франция, Жапония елдері қатысуға тиісті болды. Ақыштың бұл жердегі ойы мынау өзінің экономикалық қуатына сүйеніп, Қытай рыногына бұл елдерді кейін ығыстырып шығаруға, сөйтіп тынық мұхитті американ көліне айналдыру. Доминикан Республикасына назар аударыңыз. Доминикан Республикасын туы көрсетілген, ресми тілдері испанша болады. Куба Республикасының туы көрсетілген, назар аударыңыз. Ямайка – Орталық Америкадағы мемлекет. Ямайканың туы көрсетілген, картада орналасқан территориясы көрсетілген. Мексика Құрама Штаттары. Мексика Құрама Штаттарының туы көрсетілген. Назар аударыңыз. Латын Америкасы халықтары 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы өмір мен тарихы. Латын Америкасы республикаларында 20-шы ғасырдың басында халықтың 5% өмір сүрген шамамен 95 миллион адам болды. Осы картада көрсетілген. Назар аударыңыз. 1901 жылы үкімет басына Теодор Рузвельт келді. Осы слайдта Теодор Рузвельттің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Мұның алдында Маккинли еді, оның өлтірілді. Тәртіп бойынша елді вице-президент Рузвельт басқарды. Ол Америкада реакциялық саясатты жүргізген белсенді адам. Ол жұмысшылардың наразылығын бәсендету үшін уәделерін бере бастады. Ірі монополияның үстемдігіне қарсы шықты. Джек Лондон және басқа жазушылар ірі монополияларды сынап жазды. 1905 жылдан бастап ақышта әлеуметтік қозғалыстың күшеуіне байланысты Рузвельт бір қатаршалары қолдана бастады. Трестердің жаман жақтарын жоюға шаралар қабылдады. Трестерді сот процестерін жасады. Ақырында 1904 жылдың аяғында Теодор Рузвельт сайлауға түскенде Морган 150 000 доллар берді.
Ақыш үкметі сыртқы саясат жүргізді. Дүние жүзілік ықпал жасағысы келді. Испания мен Португалия әлсіреп отыр еді. Ақыш жас империалистік мемлекет болды. Олар Испаниядан отарларын тартып алу саясатын ұстады. Филиппин, Пуэрто-Рико аралдарын алды. Испанияға Филиппиннің құнына 20 миллион доллар берді. Испания Кубадан біржолата қол үзгендігін мойындады, келісім жасады, американ протектораты орнады. Латын Америкасы елдеріне ақыш өзінің ықпалын орнатты, бастады. Монро доктринасын пайдаланды. Америка Америнда американдық үшін деген бұл саясат жуан шоқпар әдісімен жүзеге асырылды. Доктрина Монро. Джеймс Монроның доктринасы болған. Бұл слайдта тәуелсіздік үшін күрестің негізгі кезеңдері көрсетілген. Бірінші кезеңі 1810-1818 жылдары. Екінші кезеңі 1819-1826 жылдары. Тәуелсіз алған жылдары бұл. Монро доктринасы. 1823 жылы ақыш президенті Монро тарихқа Монро доктринасы атауымен енген жарлықты жариялады. Құжатта ақыш Англиядағы сияқты басқарудың монархиялық формасын қаламайтындығы және оның таралуына жол бермейтіндігі туралы айтылды. Құжатта европалық мемлекеттердің ақыштың ішкі істеріне араласпау идеясы негізделді. Доктринаға сәйкес америкалық үкімет кез келген латиноамерикалық елге жасалған қастандықты ақышқа жасалған соққы ретінде қабылдады. Америка американдық үшін деген аймақтық патриотизм қағидаты осылай жарияланды. Доктрина Монро. Ақш президенті Джеймс Монромен жасалған. 1823 жылы Америка американдық үшін деген. Мексика. Назар аударыңыз. Доллар дипломатиясы деген саясат арқылы Мексиканы шақтыларын 72%-ын мұнай өндірісін 58%-ын ақыш өз қолында ұстады. Никарагуа, Коста-Рика, тағы басқа елдер доллар дипломатиясының ұсынуасына түсті. Ақыш отарлау саясатын оңайлата үшін екі мұхитті қосатын каналын қазуды ойластырды. 1901 жылы Панама республикасы жарияланды. Оны бірден Америка мойындады. Атлант мұхиті мен тынық мұхитінің арасындағы қатынасты ойлайтын Панама каналын қазуға кірісті. 20-шы ғасырдың басында революция қарсаңында Мексика аграрлық ел болды. Жер және бостандық деген ұранмен қанауға қарсы бостандық үшін соғыс басталды. Географиялық орналасу Мексиканың ең ірі мемлекет, Латын Американың ең ірі мемлекет болып саналады. Халықтың бұл топтары да экономикалық және саяси қысымның зардаптарын толығымен тартып, өз құқықтары үшін белсенді күрес жүргізуді болды. Қарастырып отырған кезеңде Мексиканың экономикасы шетелдік капиталдың белсенді араласуымен сипатталады. Мұнай өндірісі бойынша Мексика әлемдегі алғашқы орындарға шықты. Бұл Ұлыбритания мен ақыш арасындағы бәсекелестік күресті шиеленістіріп, нәтижесінде елдегі мұнай қорлары бар жерлерін 85% американдық компаниялар меншігіне айналды. Революция қарсаңында Мексиканы 80 жастағы әбден қартайған диктатор 30 жыл билікті ұстап тұрған президент Порфирио Диас басқарған еді. Мексикада буржуазиялық демократиялық революцияның негізгі алғы шарттары қалыптасты. Бұл деген аграрлық мәселенің шиеленісуі.
шетелдік капиталға тәуелділік, халықтың құқықсыздығы, порфириодистің жеке билігінің тәртібі. Құрметті студенттер, порфириодистің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Порфириодистің диктатурасына қарсы Мексика ұлтының негізгі күштері, шаруалар, пролетариат, ұсақ қала буржуазиясы, патриоттық зиялары, студенттер диктатурамен және шетелдіктермен байланса, жоқ ұлттық буржуазия мен жер иелері біріктірі. Оппозиция байшылығына белгілі саяси қайраткер, ірі жер иесі және фабрикант Франциско Мадеро келді. Құрметті студенттер, осы слайдта Франциско Мадеро бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Сан-Луис Потоси жоспары деп аталынған бағдарлама жасалды. Эмилиана Сапата және Франциско Вилья қарапайым отбасынан шыққан, революцияда ешқандай жеке мүдесі жоқ, нағыз халық жанашырлары болды. Екеуі де партизандық шаруа жасақтарын құрып, кейін азат етуші шаруа армияларын басқарады. Революцияның екінші кезеңінің сипаты Мадеро үкіметінің қызметінен байланысты. Мадероның ойынша Диастың диктатурасы құлауымен Мексикадағы революция аяқталған еді. Сондықтан ол Сан-Луис Потоси жоспарын жүзеге асыруға асыққан жоқ. Ең бастысы, ол шаруашылыққа жерді бөліп беруге батылы жеткен жоқ. Сондықтан Сапата Вилья үкіметке қарсы оппозицияға шығып, өздері бақылап тұрған оңтүстік және солтүстік аумақтарды біртіндеп шаруаларға жерді таратып бере бастады. Мексикалық революциясы Эмилиано Сапата және Франциско Вилья бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Революцияның үшінші кезеңі 1913 жылдың ақпаны 1914 жылы шілде. Мексика халқы билікті тартып алған Уэртаға қарсы күресті. Оның американдықтармен бірлесіп жүргізген сақтықындық саясатына қарсы мексикандықтардың басым көпшілігі наразы болып, революциялық заңдылықты қалпына келтіруге бағытталған қозғалысқа біріктірі. Бұл қозғалыс конституциялық деп аталып, оны Венестуана Каранса жетекшілік еткен ұлттық буржуазиялық топтар бастады. Штаттардың бірінің губернаторы болған генерал Каранса Мадероның жақтасы болған. Мексикалық революция Панчо Вилья, Эмилиано Сапата басшылары болған. Назар аударыңыз. 1914 жылы 14 шілдеде Уэрта қашып, оның үкіметі құлады. Осыдан кейін революция қозғалысты жик туындап, әр түрлі топтардың арасында қарама қайшылықтар азамат соғысына әкеліп соқты. Осылайша революцияның соңғы 4-ші кезеңі 1914 жылы шілде, 1917 жылды ақпан айында басталды. Шаруалардың жетекшілері Сапата мен Вилья шаруашылыққа жер бретіндеп терен радикалдық аграрлық реформалы талап етті. Құрметті студенттер, Мексиканың революциясының 1910-1917 жылдары болған картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Франциско Вилья бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Ағымдағы саяси мәселелерді талқылап, жаңа конституция қабылдау үшін құрылтай жиналысы шақырылды. Оның жұмысы 1916 жылы 1 желтоқсанда Каретара қаласында басталды. Каранса жақтастары мен радикалдық депутаттардың арасындағы шиеленіскен тартыстардың кейін 1917 жылы 5 ақпанда американдық басқыншылар Мексикадан кеткен күні Мексика құрама штаттарының жаңа конституциясы жарияланды.
Мексиканың жаңа конституциясы 1910-17 жылдары революцияның негізгі жетістіктерін бекітті. Бұл құжатқа іс жүзінде Сапата мен Вильяның шаруа бағдарламалары, жұмысшы қозғалысының басшыларын талаптары енді. Мексика революциясының 1910-17 жылдарының негізгі нәтижесі бұл деген конституциясы. Назар аударыңыз. Қабылданған уақытында Мексиканың 1917 жылы конституциясы сол замандағы ең демократияшыл революциясы, деконституциясы болды. Бірақ оның ұзақ үлгі боларлық жақтармен қатар кемшіліктері де болды. 1910-17 жылғы революция буржуазиялық демократиялық сипаттағы революциясы болды. Оның негізгі қозғаушы күші шаруалар, ұсақ буржуазия, пролетариат, ұлттық буржуазия болды. Революция нәтижесінде буржуазия құрылыс бек, ұлттық тәуелсіздік нығайды. Латифундизм, шаруалардың жерсіздігі, жер жетпістеушілігі, ескі қанау тәсілдері сияқты феодализм қалдықтарды соққы жасалды. Революцияның тарихи маңызына келетін болсақ, оның мақсаты, міндеттері және сипаты диктатураға қарсы күрес, аграрлық және әлеуметтік мәселелерді шешу талаптары, шетелдік монополияның өкімдігін шектеу және шетелдік интервенцияға қарсы қозғалыс, басқа да Латын Америка елдері үшін өзекті болып үлгіге айналды. Мексика революциясының жаңғырығы бүкіл 20-шы ғасырдағы Латын Америка елдерінің тарихынан жүріп өтті. Құрметті студенттер, осы слайдта бекіту сұрақтарда назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгін дәріс тақырыптың негізгі сұрақтары және ұсынылатын әдебиет назар аударыңыз. Осымен бүгін дәріс аяқталды. Сау болыңыз.